доллар қажет деген еді о баста әкімдіктегілер. 1,5 миллиард демекші, осыншама қаржы қазір бөлінген ақшасының жартысын жемқорлар жеп кеткен Елордадағы ЛРТ жобасын аяқтауға жетпей жатыр емес пе? Міне, осындайлардың кесірінен біз Қазақстан ешқашан дамымаймыз. Қайда барсаң жемқорлық. Елін ойлайтын, жерін ойлайтын азаматтар келмесе, біз ешқашан өзгермейміз. Аға, қашан бәрі жақсы болар екен. Мынау жемқорлардың барлығын қамап біткен кезде. Бала, көп нәрсе түсінбейсің ғой сен. Биыл соңғы кіріссің ба? Иә. Ондай қаражатты қайдан табам, дәрігер? Немеремнің арманы футболист болу еді. Ақша табу қиын болып тұр. Көмектесіңізші, дәрігер, көмектесіңізші. Мен енді қолдан келгенше сізді порталға енгізейін. Ой, айналайын. Балаңыздың операциясының қаржысын мемлекет өзі толықтай төлеп беретін болады. Ой, жаным, рахмет, айналайын, рахмет. Мынау рахметіңіз. Жарайды, айналайын, рахмет, әкелем, рахмет. Уақыт өткізбей барғаныңыз дұрыс. Рахмет, жаным, рахмет. Сау болыңыз. Аға, сіз не істеп отырсыз? Не болды саған? Жаңа ғана жемқорлардың кесірінен еліміз дамымай жатыр. Елін, жерін ойлайтын азаматтар келсе, өзгереміз деп жатыр едіңіз ғой? Сен айтып тұрсың ғой? Менікі тек рахмет қана ғой? Аға, шатастырмаңыз. Жемқорлық пен рахметтің орны бөлек. Егер де бүгінгі жемқорлықты рахмет деп есептейтін болсақ, еліміз ешқашан жақсы жаққа өзгермейді. Ар мен адалдықты бірінші орынға қойық, аға.